саламатсыздар, құрметті көрермен. Біріңді қазақ, бірің дос, көрмесеңіздің бәрі бос дейді Хакім Абай. Абайдың шығармаларынан көп байқаймыз. Қазақтың ең үлкен бір міні бар дейді. Ол күншілдік пен қызғаныш сезім дейді. Омар аға, мен сізге бірінші қоятын сұрағым. Мынау 1937-36 жылдары қазақтың зиялы қауымын қырдық дедік қой. Бірақ мынау орыстарды қырдық деп кінәлаймыз. Бірақ соған куәлік берген, соларды орыстар қырды деп. Иә, орыстар қырды. Бірақ куәлік берген көбісі қазақ бауырларымыз да. Бұны көре алмаушылығының себебі не деп ойлайсыз? Мынау Абай өзінің осы қара сөздерінде айтады. Қазақтың қазаққа қас болатын себебі дейді. Бір текті экономика дейді. Яғни мал баққаннан басқа кәсібі жоқтығынан дейді. Өйткені мал баққан әрбір адам дейді, басқа адамның малы азайса екен деп тілейді дейді. Неге? Өйткені мал азайса, оның жерін тартып алмақ, не қулықпен алмақ, қалай да өзінің мүддесін ойлап отырады дейді. Ал керісінше, егер экономика әр тарапты болса дейді, диверсификация деп айтып отыр ғой. Онда дейді, ол мысалы дейді, ешкіммен шаруасы болмас еді дейді. Мысалы дейді, өзбектерге қараңыз дейді, әркім дейді, өзінің әр кәсібімен айналысады дейді, және бір-бірімен шаруасы жоқ дейді. Шаһари жауласпайды дейді, яғни бір шаһармен бір шаһар жауласпайды дейді. Неге? Өйткені әр шаһардың, әр адамның өзінің әртүрлі кәсібі бар дейді. Бұны Абайдың айтып отырғаны сол. Қазақтың бір-бірінің қас болатындығы себебі дейді, олардың мал өсіруден басқа кәсібінің болмағандығынан дейді. Ал жалпы қызғаныштың жақсы бір қасиеттері бар ма? Енді қызғаныш өзі екі түрлі болады. Мысалы, еркектің қызғанышы. Пайғамбарымыз айтқан, қандай да бір еркек дейді, ол әйелін қызғанбаса, ол бізден емес деген. Жәннаттың есігі арам болады. Иә. Сондан еркек ол әйелін қызғану керек. Бірақ ол қызғаныштың да жөнімен болу керек. Яғни, өзі қызғану деген не дейсіз? Қызғану деген сеніміз, мысалы, Абай айтады ғой, айғыр биеге ие болмақ үшін да махаббат керек дейді. Яғни, мынау айғыр өзінің үйірін қызғыштай қорғап, қызғанып, мысалы, қарлы, боранды қыстарда бір айғыр өзінің үйірін қасқырға бермейді екен. Соның негізінен сол махаббат керек дейді Абай айтады. Сол махаббаттың арқасында ол өзінің үйірін дейді аман сақтап қалады дейді. Сол сияқты адам да, егер еркектің бойында да, егер өзінің әйеліне деген махаббаты болса, ол міндетті түрде оны қызғанады. Басқа еркектерден, бөгде адамдардан, және ол оның ер адамның үш намысы бар дейді. Соның біреуі отбасын дейді. Отбасын бөгде адамдардан қорғау керек дейді. Сонда бұл позитивті қызғаныш. Әрине, ол да ретімен, жөнмен болу керек. Қызғаныштың өзін мотивация беру үшін, мысалы, мына адам істеп жатыр ғой, оның да екі аяғы бар, екі қолы бар деп, мен неге істей алмаймын деген сияқты, ол қызғаныштың түрі бола ма? Жоқ, ол қызғаныш деп айтуға келмейді, оны ғибрат алу дейді. Мысалы, мәшһүр айтады, жалпы адамның ақылын өсіру үшін дейді, қара дейді, бір адам сәттілікке қалай жетіп жатыр, содан үйрен дейді. Бұл ғибрат ал дейді. Енді қара дейді, бір адамның ісі кейін кетіп жатыр дейді. Бұдан да үйрен дейді, бұны ғибрат ал дейді. Сонда бұл қызғаныш емес, қызғаныш деген жалпы қызғаныш деген ол жақсы нәрсе емес. Неге? Өйткені егер ол өзіңнің әйеліңе деген қызғаныш, ол басқа мәселе. Ол махаббаттан туындайтын қызғаныш, иә. Ал енді мынау біреудің бағын қызғану, біреудің байлығын қызғану, бұл рухани іштарлықтан пайда болады. Яғни іштар адамның қызғаншақ болатын сол. Яғни ішкі жан дүниесі кедей, эгоист, өзінің нәпсін тәрбиелеген адамның қызғаншақ болады. Ішінен іші тар болады ондай адам. Қазақтарда жалпы көз тірі адамды ондай қатты бағалай қоймайды. Сосын көзі кеткеннен кейін аңсап, бұл неден шығады деп ойлайсыз? Енді оның себебі мынау адам, Жәнібек Кәрменовтің толғауында еді ғой, қадірі жоқ адамның ортаңда тірі жүргенде, орны қалалар ойсырап, денесі көрге кіргенде дейді. Өйткені адам өзінің дейді, осы тірі жүргенімен, яғни өзінің осы физикалық денесімен адам-адамға кедергі келтіреді. Егер дененің көзімен қарасақ, адам-адамға конкурент, адам-адамға бәсеке.
Ал енді шын мәніндегі адам бұл дүниеден өткеннен кейін, оның денесі кеткеннен кейін, оның сол дене арқылы көре алмай жүрген рухани қасиеттер сыртқа шығады. Содан біз ол туралы жақсы сөздер айта бастаймыз. Енді айтады ғой, жоқ жанды қимақ емес жамандауға дейді. Яғни, адам енді оған тірі кедергі келтірмейтін болғаннан кейін, ол тек қана оның жақсы жақтарын айта бастайды. Осы қызғаныш сезіммен күресуге бола ма? Әлбетте, бұл қызғаныш сезіммен күресу үшін ол өзінің рухани жетілдіруі керек. Адам рухани, қазақ айтып айтады ғой, былай дейді. Жақсының алдында жазыларсың, жаманның алдында тарыларсың дейді. Жақсы адамның алдында адам жазыла береді. Ал жаман адам, яғни жақсы деген элита, жаман деген элита емес деп келістік қой сіздермен, иә? Сонда жаман адам өзінің ішкі жан дүниесі тар болғаннан кейін, ол кез келген өзінің ішкі жан дүниесі сай келмейтін нәрсені көтере алмайды. Қызғана бастайды, күндей бастайды, ұрсып жекіп тастауы мүмкін. Яғни сонда қазақ айтып отыр, жақсының алдында жазыларсың, жаманның алдында тарыларсың дейді. Айтады ғой, жаманға жазатайымның ісің түссе, жабысып қалады екен аспан жерге дейді. Яғни жаман адам дегеніміз, ол кім? Ол ішкі жан дүниесі шектеулі, мәшһүрше айтсақ, жабайы жүректі, рухани жүрек дейміз, жабайы жүректі тар ауданды адам дейді. Сонда адамның өзі ішкі жан дүниесі тар болғаннан кейін, ол сол қызғаныш содан пайда болады жаңағыдай. Неге басқалар мендей болмайды? Сонда кім айтады ғой? Шопенгауэр айтады, адам бәрін кешіреді дейді. Байлықты да кешіреді дейді, мансапты да кешіреді дейді. Адам тек қана бір-ақ нәрсені кешіре алмайды дейді. Ол рухани артықшылықты кешіре алмайды дейді. Неге? Өйткені байлыққа жетуге болады, мансапқа да жетуге болады, бірақ рухани артықшылыққа дейді, жете алмайсың дейді. Егер жаңағыдай адам солай өзінің жаралса, сөйтіп жаңағы рухани ергежейлі болып, оны енді кейде бір тәрбиелеуге де болады, кейде енді тәрбие көнбейтін сондай бір адамдар болады өзі. Жаман дейді ғой, сонда қазақ ауыз айтады ғой, тау қозғалды дегенге нан дейді. Бірақ жаман жақсы болды дегенге нан ба дейді. Өлі тірілді дегенге нан, әдет қалды дегенге нан ба дейді. Сонда қарап отырсаңыздар, осы біздің қазақ руханиятында осындай ұғымдар бар екен. Жақсы мен жаман. Сонда әлбетте жақсылар негізінен, осы жамандар негізінен, ол әлбетте олар сол жақсыларды жеп күн көреді екен. Сонда қазақ айтады, жақсы жаманның азығы дейді, өлі тірінің азығы дейді. Уайым шайтанның азығы деп айтады осыны. Сонда қарасаңыздар, енді ол өмірдің заңы, өмір болғаннан кейін жақсы мен жаман қатар жүреді. Жаңа сіз айтып кеттіңіз, ерлердің қызғанышы, әйелдердің қызғанышы туралы айтқан жоқсыз. Негізінен мынау пайғамбарымыз кімге айтыпты, кімге? Айшаға, өзінің сүйікті жары. Айша, сен мені қызғанасың ба депті. Қызғанамын депті. Сіз адамды қызғанбау мүмкін емес депті. Сонда айтыпты, сенің қызғанышың ол шайтаннан болады депті. Сондан, ал сізде шайтан жоқ па дегенде айтып дейді, Алла тағала менің бойымдағы жаңағы қара дақты алып тастаған деп айтады. Сонда мынау шын мәніндегі еркектердің қызғанышы жөнімен әрине, тағы айтылып айтамын, оны айыру керек. Бұл махаббаттан пайда болады екен. Махаббат адамды басқа еркектен қызғанады, пайғамбар айтады. Жаңағы ол бізден емес деп айтқан, ал әйелдердің қызғанышы ол кейде ол көбінесе ол шайтаннан болады екен. Яғни мынау нәпсани қызғаныштар. Еркектің. Рахмет аға сұхбатыңызға. Жақсы. Ана жазылды ма, тексер? Yazılan şarkı. Sızılap тұрғаннан білеміз.